Құрметті Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы өндірушілері мен өкілдері. Бүгін мен сіздерді 23 маусымда Қазақстан үшін арнайы өтетін Канаданың үкіметімен ұйымдастырған виртуалды ауыл шаруашылық көрмесіне шақыруға қуаныштымын. Бұл көрмеде сіздер еліміздің агроөнеркәсіптік кешенін одан әрі дамытуға, сонымен қатар ешбір делдалсыз іскерлік қатынастар орнату үшін канадалық кәсіпкерлермен ұсынған озық канадалық технологиялармен таныса аларсыздар. Канада агроөнеркәсіптік кешенді дамытуда бай тәжірибеге ие екенін бүкіл әлем белгілі. Екі ел арасында климаттық ұқсас жағдайларға байланысты ғана емес, одан басқа Канада ауыл шаруашылығы саласындағы жаһандық көшбасшылардың бірі болғандықтан біздің еліміз үшін үлкен қызығушылық тудырады. Бүгінгі таңда Қазақстанда мал және өсімдік шаруашылықтарындағы канадалық компаниялардың қатысуымен бірқатар жобалар іске асырылды. Бұл біздің еліміздің агроөнеркәсіптік кешенді дамыту және қазақстандық өнімін бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін жаңа технологияларды енгізу жөніндегі стратегиялық міндеттеріне сәйкес келеді. Біздің еліміздің үкіметтері осы бағыттағы ынтымақтастықты одан әрі кеңейтуге басым көңіл бөледі. Қатысушыларға көмек және кеңес беру үшін Қазақстанның Канададағы елшілігі осы іс-шара аясында жеке павильон ұйымдастырды. Онда біздің жауапты қызметкерлеріміз сіздерге қызықтырған сұрақтарға жауап береді. Канаданың виртуалды ауыл шаруашылық көрмесіне қош келдіңіздер.